Жаңа жыл қарсаңында кішкентай көрермендерде тосын сыйсыз қалмады. Оларға Астана қаласы әкімдігінің мемлекеттік академиялық филармониясы арнайы қойылымын ұсынды. Мереке әдеттегідей емес, бұрынғыдан бөлек аяз ата мен ақшақарсыз тойланған кеш қазақ ертегілерінің кейіпкерлерімен өтті. Біз балаларға қойып жатқан спектакль, ол біздің қазақта осындай алдар көсе деген персонаждар болған, біздің қазақта осындай неше түрлі батырлар болған, елді қорғаған, жерді қорғаған, жақсылыққа шақырған қазақи ертегілерді қоя отырып, осындай жаңа жылды біз ерекшелендіріп жатырмыз. Кішкентай көрермендерге алдар көсе балетінен үзінді ұсынылды. Оркестр музыканттары сахнада қазақ күйлерін орындап жиналған жұртты көтеріңкі көңіл күйге бөледі. Халық арасында кең танылған Молдабайдың «Мен алдармын, алдармын» әні де шырқалды. Қазақ оркестрі Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Айтқали Жайымовтың жетекшілігімен өнер көрсетті. На каждую историю. Мен сахнада ертек айтамын. Әрбір оқиғаға әртүрлі музыка орындалады. Осы музыкалар оқиғаның мән мағынасын арттырады. Барлық оқиға бір-бірімен тығыз байланысты. Қалжыңбас Алдаркөсенің әрекеттері күлкілі және өнегелі деп айтар едім. Жалпы қазақ ертегілерінің кейіпкерлері көрермендерге тек күлкі ғана сыйламайды. Қазақтың даналығын да түрлі оқиғалар арқылы жеткізеді. Естеріңізге салсақ, өте тапқыр және қуалдар көсе өзінің ақылымен кедейлерді қорғайды. Оның бар қаруы ақылымен сөзі еді. Қазақ фольклорының сүйіктісіне айналған кейіпкер туралы түрлі ертегі де әңгіме де бар. Елордада ең үздік фортепианалық дуэт анықталды. Қазақ ұлттық өнер университетінің орган залында өткен жарысқа бас аяғы 60-қа жуық үміткер қатысты. Осымен екінші рет ұйымдастырылған шығармашылық додада қазақ композиторларының туындыларын әуелетті. Бұл байқау фортепианалық ансамбльге арналған. Негізінен студенттер соло орындайды. Мамандықтары болса пианист, дегенмен олар музыкаландырудың барлық түрін меңгеруі тиіс. Болашақта олар камералық кештерде өнер көрсетеді. Сондықтан музыканттардың сахнадағы серіктесімен байланысты дамыту мақсатында осы бағытта байқауды ұйымдастырды. Аққу Құрман пернелі аспапты жанына серік еткеніне 7 жылдан асты. Ол бүгінгі байқаудан Нұрғисат Лендиевтің саржайлауын орындады. Сахнада музыкант бір фортепианоны серіктесімен бөлісті. Үміткерлер үшін мұндай тәсіл жаңашыл емес, бірақ шеберлік шыңдауға таптырмас әдіс. Ерекшеліктері өте көп. Ең бірінші жаңағы бір аспапта екі орындаушының отырғаны өзі ерекше болып саналады. Оның үстінде төрт қолда ойналады. Екеумізде бір тема қайталанып ойналады. Мысалы, Айманда басты мелодия ерекшеленетін болса, ал менде екінші партия өзіндік әдемі үндестігімен орындалады. Қазақ композиторларының туындыларын танымал ету байқаудың басты мақсаттарының бірі. Себебі мұнда қос шекпен орындалатын қазақтың күйлері пернелі аспаппен тыңдарман назарына ұсынылды. Бұл жаңашылдық жиналған жұртқа ерекше әсер сыйлады. Ең сәнді киім ол ұлттық киім. Сондықтан ұлттық киімдерді заман талабына сай әсемдеп, жастардың қызығушылығын арттыру қажет. Осы мақсатта Шымкентте үкілі кәмшат, бүрмелі көйлек деген атаумен ұлттық киім көрмесі өтті. Көрме аясында қазақи киімнің барша сымбаты мен көрінісі көпке үлгі етілді. Биылғы 2017 жылы жоспардағы біздің осы қазақтың әдет құрып салт дәстүріне саймасай келетіндей, білесіздер, ұлттық киімдер жобасы, бұл енді сол жобаға байланысты өткізіп атқан іс-шараларымыздың бірі. Бұл енді тек қана дизайнерлер жиналып отыр, сонымен қатар үш оқу орнынан жиналды, сонымен қатар үш сән үлгілерін көрсететін өздерінің жеке кәсіпкерліктерден жиналып отыр. Дегенмен де бұның біздің басты мақсатымыз ұлттық киімді ұрпаққа мұра ету. Көрмеге дайындықпен келіп ерекшеленгісі келгендердің бірі Әбілхан Қастеев атындағы өнер және дизайн колледжі. Шығармашылық топ ұлттық нақыштағы сәнді киімдер топтамасын 2 ай бойы дайындаған. Қызыл түстес сәндік тастармен безендірілген ұлттық киімге жұрт ерекше ықыласын білдірді. Бұл киімге тоқтасақ, қыз ұзатуға арналған киім үлгісі, екі киім үлгісі де бұны жаңағы бау кестелерменен әсемдеп, әшекелеп, тастарменен көркемдеп жасап, қыздар өзінің осы заман талабына сай киім жиынтығы қылып жасап шығарған. Ұлттық киімдеріміздің әрбір ой өрнегінде, әшекейінде ел тарихының қайталанбас көрінісі бар. Көрмеге сән үйі жетекшілері, орта білімді оқу орындарының оқытушылары мен студенттер қатысты. Мәдени шара алдағы уақытта да жалғасын табады дейді ұйымдастырушылар.